Саламатсыңдар ма балалар. Бүгін қазақ тілінен 19-шы сабақты өтетін боламыз. Ең алдымен арнамызға жазылып, арнамызда шыққан жаңа сабақтар жіберіп алмас үшін қоңыраушаны басып қоямыз. Сонымен сабағымызды бастайық. Жақсы мен жаманды айыра білемін. Қаратпа сөз. Бірінші тапсырмам. Кестедегі сөйлемдерді салыстыр. Олардың мазмұнына, тыныс белгілеріне назар аудар. Арайлым, сен кітапханаға бардың ба? Әже ертегі айтып бермесші. Дүкеннен керек заттарды алуды ұмытпа қызым. Екінші. Арайлым кітапханаға барды. Әже ертегі айтты. Қызым дүкеннен керек заттарды алып келді. Бірінші кестеде адамның назарын аудару үшін сөздер қолданылып тұр. Ал екінші кестеде жай сөйлемдер жазылған. Сөйлемдерді салыстыру барысында не байқадың? Сөйлемдерді салыстыру барысында назар аудартып тұрған сөздердің алдына немесе артына үтір қойылатынын байқадым. Екінші тапсырма мәтінді мұқият тыңда. Нұржан кішкентай ағаштың артық бұтақтарын қия бастады. Байқамай қабығымен қоса діңін кертіп тастады. Балам-ау, мұның не? Ағашты жарақаттадың ғой. Енді ол жылайтын болды. Нұржан қалт тұрып қалды. Қалайша, ағашта жылай ма? Деді таңданып. Әрине, оның да жаны бар. Ол да тіршілік иесі. Оны сезіне білуін керек, деді бақпан. Балдырған журналынан. Мәтін не туралы? Мәтінге ат қой. Балалар, мәтін ағаш, ағаштың жаны туралы айтылған екен, е? Ал мәтіннің атын біз ағаштың да жаны бар ма деп қоя алады екенбіз. Келесі мәтіндегі негізгі ойды білдіретін сөйлемді тауып оқы. Оған өз ойыңды білдір. Оның да жаны бар, ол да тіршілік иесі. Оны сезіне білуің керек, негізгі ой болады. Ағаш табиғаттың бір бөлігі болғандықтан біз ағаштардың да жаны бар екенін түсіне білуіміз керек. Олар да тірі тіршілік иесі. Мәтін мазмұны бойынша жоспар құр және оны жаз. Жоспар. Бірінші, Нұржанның абайсыздығы. Екінші, бағбанның Нұржанға айтқаны. Үшінші, Нұржанның бағбанды түсінбеуі. Төртінші, бағбанның ағаш туралы айтқан сөздері. Мәтіндегі қарамен жазылған сөзге назар аудар. Бұл сөз не үшін қолданылып тұр деп ойлайсың? Мәтіндегі баламау сөзі адамның назарын өзіне аударту үшін қолданылып тұр деп ойлаймын. Тілде біреудің назарын аудару үшін қолданылатын сөздер болады. Ондай сөздерді бізде қаратпа сөздер дейді екен. Мысалға, Дана, сен хайуанаттар бағына барасың ба? Келесі, Айзат, сен бүгін дайындыққа барасың ба? Екінші, балам, анау затты алып берші. Өркенің өссін, шырағым. Оқушылар, ертеңгі ашық сабаққа тиянақты дайындалып келейік. Сайра домбырам, тоқтамай. Келесі үшінші тапсырма. Мәтінді тиісті дауыс ырғағымен оқы. Қаратпа сөздерді тап. Мәтінді көшіріп жазып, қаратпа сөздердің астын сыз. Шырағым, тамаш, мына қарасақалдың баласы саған білдірген әкеліпті. Өзі бұрын есік ашпаған бала екен. Жақсылап көйлек тігіп кигіз. Иә, балам, оқып жүрсің бе? Оқып жүрмін, Абай ата. Балалар, бұл жердегі қаратпа сөздер бізде шырағым, тамаш, балам, Абай ата екен, е? Сол сөздердің астын сызып қойыңдар. Бірінші осы мәтінді көшіріп жазып алыңдар. Қаратпа сөздің тыныс белгісіне назар аудар. Қаратпа сөздің алдында немесе артында үтір тұр, е, балалар. Қаратпа сөз үтір арқылы ажыратылады. Марат, үйдесің бе? Иә, Марат, мен сені күтіп тұрмын. Көп кешікпе, Марат. Достым, сен асықпай жөніңді айтшы.
Айтыңыз, көке, не жағдай болды? Бұл жасаған қателігің дұрыс емес шырағым. Апа, мен сізді қатты жақсы көремін. Балақай, сенің есіміңді? Төртінші тапсырма. Орны ауысқан ашық хат бөліктерін қалпына келтір. Сізге денсаулық ұзақ өмір тілеймін. Қымбатты әже, сізді туған күніңізбен құттықтаймын. Ашық хатты жазып, қаратпа сөздің астынсыз. Қымбатты әжем, сізді туған күніңізбен құттықтаймын. Сізге денсаулық, ұзақ өмір тілеймін. Балалар, бұл жердегі қаратпа сөз әже сөзі екен. Балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар. Ең жақсы және ең толық жауаптарды тек біздің арнамыздан ғана таба аласыңдар. Сау болыңдар!